Бисмиллахиррахманиррахим. Кеш шарық аға. Армысыздар ағайындар. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Жаңа ғана осы астан шығып келе жатырмын ағам. Шапрашы бабаның арнап ақбозат шалынды, соның жаңағы Құдай тамақ берілді. Сол жаңа Құдай тамақта біраз адамдар сөйледі. Соны деген жаңағы естіп отырсыз ғой. Енді осы Шапрашы бабаның аруағы көтеріліп біраз әңгімелер болып жатыр негізі. Бір комментарийлер жазып жатыр. Мыналар деген Назарбаевтың жағымпаздары Шапрашыны көтеріп жүр деген сияқты түсінбеушілік туып жатыр енді. Осындай қазіргі қазақ халқын осындай жағдай деп жастардың әсіресе мынау өздерінің жастары өзі қанша дегенмен данаққа құмар ғой анасын. Бірақ әлі анасының сүт аузынан кеппегендердің өзі білімді оқылып алып, ой, өйту керек, бүйту керек деп жұрттың жағасын алып, ол да міне қазақтың қазір қасіреті. Айналып келгенде бұл жерде қазақ айналып, біз бір ғана өз сендер текті тану үшін жараттым дегенде, біздің тегіміз қазақ. Неге? Тегін кім деген кезде тегін қазақ. Ол сен ана Шапрашты, сен алтын, сен та, сен найман деген жоқ ол. Ол бір жағында ішкі дүниеміз нәсілдік алмасу. Ол қанды сақтау үшін бір-бірімізден туысқандардың арасы қандар аласып кетпеу үшін ғана біздің қазақ халқының ол да енді ғылым жүйесі ғой. Осындай ұрығы ал айналып келгенде, ғылым жүйесі айналып келгенде бәріміз бір атаның баласымыз да. Сол бір атаның баласына болу үшін ол адам баласы болу керек. Бір атаның болсын. Ал біз қазір жеке-жеке жаңа айтып отқандардың бәрі сол енді мына Шапрашы болса Назарбаевтың айтылып кеттім болды. Ол айтылмау керек. Ол әруаққа тіл тигіп отыр да. Әруаққа ол ашықтан ашық тіл тигіп отыр. Сол әруақ әр түсінбейді. Әруаққа тіл тигізге себеп болып отқан сол Назарбаевтың өзінің кезіндегі саясаты, мына масхабталды бір керемет мына дін деген біздің осы масхабымыз деп мешітке келіп та жас балдардың бәрін қазір ғұлама қылып жіберді. Үлкендердің бәрі еңсесі басылып қалды. Үлкендер енді бұндай бұрын уақытында айтқан совет үкіметі білім алғанмен де ол барып ана қайттан Құранды оқып неге ол өте бір қаралық қанша дегенмен жастарғының үлкеннің еңкеуі қиын да. Бір біздің сүйегіміз қатып кеткеннен кейін жастар оған тез келді, намаз оқуы, Құран жаттап алды, тәпсір жаттап алды да енді қарасаң шетінен бәрі бір ғұлама, бәрі ғалым Құранды айтып тұрғанда мәшайық сопылар мен ғалымдар Құранды түсіндірсе еді дейді да. Яғни Құранды түсіндіретін, Құранды жүретін сопы болу керек, ғалым болу керек. Ал ана балдар Құранды айтып отқандардың бәрі ол ғалымдық түгі қарапайым әшейін бес уақыт намазын орындаса орынды орындамаса қазақтың қарапайым сөзін ұғым білмей жүргендер де қоққаны ғой. Бірақ айтқанмен оның өзі қазір біздің ел биліктің өзінің саясаты осындай. Барып анау жастардың бәрін тілші неше түрлі барып оны сайратып қойып отыр, ақыл айтқызып қойып отыр. Енді қазіргі осындай қиямет кезіндегі біз қияметтік жағдай басынан кешіріп жатырмыз. Осы кезде енді бізде қазір егерде бізде қазақ халқында ғылым болатын болса, бізде қазақ халқында ақыл болатын болса, ақыл даналық болатын болса, кешегідей болып жатқан жағдайларда көшеде деп жатқанда сол кезде осы жерде жазушылар қоғамы қайда жүр? Мінекей. Әшірінде айтамыз бізде. Кім бар? Жазушыларымыз бар, кереметтеріміз бар. Мана отырған осындай біз неге соны сыйламаймыз деймін да? Неге жазушыларды біз сыйламаймыз да? Көшеге сондай шыққан кезде алдымыздан шығып, ана айқайласа, "Ей, тоқтаңдар" деп бірақ ауыз сөз ғой. Ол сыйлау қазақтың тегіндегі әрбір текті қазақпын деген адам үлкенін сыйлайды, осындай ғұламасын сыйлайды. Жоқ қой жоқ. Не болмаса енді мына дін ғалымдары болып, осындай жағдайда осы халықтың алдына шығып, ақылын айтса, Құдай айтып тұр десе, халық оған көнбесе, соны талайын қарғысатар еді да. Бұл жерде не болып тұр? Сол бұл жерде біздің елбасын болған Назарбаевтан бастап, Құдайсыздар, Құдай айтты дегенге ешкім көнбейді қазір. Сенбейді. Құдай мылқау, Құдай соқыр, Құдай ешкім оны орында масхаб, оны орында кәдімгі Европадан жинап алған білім, біз Құдайымыз сол болып тұр, Тәңірім шоқынған. Осыдан кейін біз қалай енді Алла тағала бізге азап бермей қайда? Мынау осыны біліп түсініп жүрген мына қаншама қазір бар ғой енді текті де азаматтарымыз бар. Осылар ойлану керек. Біздің осындай әбден кәдімгі мынау Лұттың кезінде зина жасап осында құдайсыздыққа түсетін болса
қазақ халқында қазір өзінің әруағына, өзінің ата дәстүріне қаршып, көшеге көтін ашып қалып шығып кеткеннің өзі, бұл Лұт қауымының өмірі осы. Ешқандай айырмашылық жоқ. Мінекей, қазір осындай дәуірге келіп, Алла тағала бізді құртпай тұрған десе, сол біздің өмірден өткен, біздің ата-бабаларымыздың сол шафрашты сияқты, мейлі кім болсын, қандай, сол аталардың еткен еңбегі, олар Алланың сүйікті құлдары. Солардың тілегіменен, солардың Құдайдың алдындағы жасап жатқан сәждесімен біз қазақ осындай болып мінекей тұрмыз да әзірге. Бірақ оны қаншалықты қалатын, сонымен енді қазіргі мынау кеше ақбозат сойылды құрбандыққа, сонда бізге түсті. Енді бұны бізде кішкентай ғана өзіміз мыңға жуықын ғана әлеуметтік қауымдықты қалыптастырып үлгердік. Енді бізде толық болмаған менде осы әлеуметтік қауымның ішінде біздің ата дәстүріміздің бәрі бар. Яғни соны ұстануға тырысып жатырмыз да, біреу ананы меңгерсе, екінші мынаны меңгеріп жатыр. Бәрін бірдей біз ұстану мүмкін емес, өйткені біз әбден басқа қоғамнан келдік қой. Сол ата дәстүрінде ұстанып бірлесіп, бір бірімізге сол қуатты қосып жатқаннан кейін, Алланың сол рахымы біздің әрбір ісімізді мыңға көбейтіп жатыр. Кеше бір ақбозат, мың ақбозат салғандай қуатты Алла тағала еселеп беріп жатыр. Сол сияқты енді тағы түсті, енді сол мына үлкендер өздерінің араларында жүрген еркектерді шақырып, батасын алыңдар деді әйелдерге. Сөйтіп әйелдерге сондай тапсырма бергеннен кейін бүгінгі Құдай тамақтың мәнісі сол, біраз еркектер жиналды. Солардың дұрыс та енді барын түсіріп алған шығарсыз. Мен өткен олардың араларына кірген жоқым. Мен барсам әйтеуір әңгіме басқа арнаға бұрылып кетеді. Еркін отырсын деп мен оған қатысқан жоқым, қабыл болсын. Сөйтіп батасын, еркектердің батасын алды. Бұл не? Бұл да қазақтың дәстүрі. Яғни дастарханның басында үлкен еркектердің батасы қолдан мыңға көбейтіледі. Сондай қаншама еркектерге осындай Алла тағала нығметін түсіріп жатыр. Бұл бір енді, бұдан кейін енді қазір сол мына қаралықты көбейтіп жатқан жаңағыдай Абай атамыз айтып кеткен ғой, итті күшік асырап, ит еттім ол балтырымды қанат деген. Жаңағы сол шерік серік деп жағасын алып анау Назарбаев деп жатқандар, осылардың бәрі енді төбетке айналмағандар. Мінекей төбет мінезді, сол мінезінің жандылықты меңгере алмай, әлі кісілік жоқ ақылынан оны Алланың елшісі айтып кеткен жастар мен әйелдер мастыққа тән деген. 40-қа ақыл толмаған, 40-қа жеткенмен де оның негізгі іргетасы дұрыс емес. Осындай біз енді мына жастарды өзіміз арандатып, өзіміз сол анау іблистің қорасына байлап беріп жатырмыз да сондай. Міне бұл біздің ақпараттық қоғамның өзінің халқына жасап жатқан бұл зұлымдығы. Біздің сөзімізді тек қана осы мінекей сен ғана осы түсіріп таратып жүрсің, басқа бірде бір тілші, я болмаса бірде бір осындай бір мына журналисі бар, несі бар, оның шаруасы жоқ та. Мінекей осы бұның бәрі айналып келгенде біз жақсы қоғам келеміз, оған жақындық келе жатыр. Мінекей Шафрашты атаның рухының көтерілгені жұлдызы жанды деп жатыр. Яғни бұны жұлдызын сөндірген кім болды? Кезінде қытайлар аңдып отырды, мына қазақ халқында бір екі жұлдыз жанды деп хабар келді да. Ол екі жұлдыз, біреуі Назарбаев еді, біреуі ағылымыз еді, екі жұлдыз. Рухани тұрғы ағылды Алла тағала жұлдызын жақты. Ол енді мына жеті қарақшының алтыншы бұтағында сөйлеген ағылдың жұлдызы. Сон аспан дегеніміз бақылап отыр Қытайлар. Екі жұлдыз жан бұларда бір үлкен бір сондай өзгеріс болады деп еді. Сол енді өзгеріс Астананы салды, ғылтты алып та дүниеге байлатты. Енді ағылды сол Назарбаевтың сол қауымының өзі, сол Шафрашының сол ағайындарының өзі қудалап, ағылды сол ерте сол ақыреттік болуға мәжбүрледі. Міне осындай жағдайға осы ел басшыларының басында көріп басында Шафрашылар жүрді ғой. Ол мына рухани басында да сол Шафрасы бес атамыз тұрды. Осы мәжбүрледі, ауыл кеткеннен кейін ылғи қатындарға бір билікті тиді да қазір барлық жерде сол қатындар әлі бізбен соғысып жатыр. Бұлға айналып келген матриарха қатындар, мен бат алып беремін, сен мен айтқаныңмен соның бірі менің бәйбішем болды да мінекей. Сол соғыстан мен енді сол жеңілмеу үшін бала шағам бәрін тастап, осы халықтың қалайда осы ата жолының аманатын атқарамын деп осындай жағдайға түсіп дәуірші болды. Енді сол жұлдыздарды енді қайта-қайта ескерткенмен, ол енді қанша деген еңбегі бар ғой енді Нұрсұлтанның, оны мүлде ештеме істемеді деген ол ақымақтық. Ол өйткені осы дүниенің сондай уақытында көп дүниенің ісін атқарды, бірақ рухани тұрда қазақты батпаққа батырды. Ол мойындау керек, ол солай айтылады кезінде. Сонымен қазір сол Шафрашты атаның басын сөгезде сол мына Назарбаев жұлдызды сөндіруіне байланысты Шафрашының астынан басы көтерілмейді, онан ағыл о дүниеге өтіп кетті. Сонымен Шафрашының аты
басы көтерілмей қалған тұғын мінекей. Қазір мінекей сол аманатты біз жалғастырып жатырмыз. Алла тағаланың ұлсат түсті. Кезінде енді сол қазір енді сон қабар келе бастады. Шапыраштың бағыты екі айдан кейін шапыраштың зиратын табамыз мінекей. Бақшы, мен зират туралы бір кісі хабарласып, енді тағы да бір ақпарат жазып жіберем деді, бірақ енді үлгермей жатыр жазуға. Негізі мен шапырашты бабам зиратын таптым деді ол кісі. Сол Алматыдан хабарласты. Енді ол мынандай да, бұл жерде қазір айтып жатыр, Шыңғысханның басын таптық деп жатыр ана жерде Арыста. Сосын шапыраш сатаның басын таптық деп жаңа 97-дегі шапыраштың үлкен бір ақсақалы бар. Соған мына Қайрат сатып алды ма, сол несін жобасын жасатып басына шапыраштың аты деп мазар салайын деп жатыр екен. Сол сияқты анау Отпан тауын алып та бұны Адай атаның басын таптық мінекей деп сондай азаматтар сол жерге барды да Отпан тауына белгі қойыпты Адай ата сол жерде деп ақырында соның тойлап деп айтқанда қаншама көлік аударылды, қаншама адамдар қайтыс болды. Сол біз Адай атаның басын дейміз. Ол дегеннің өзі сонан кейін хабар келді, мен ар жағында жатырмын депті. Мен жазықта жатырмын, бұл жерде емеспін, тауда емеспін деп. Бірақ мен мана ұрпақтарым қана даңғаза, мен ескертесің, маған сондай аманат түсті, ескертесің. Менің басыма зәулім күмбез салмасын деп. Адай атаның аманаты. Енді оғанда келеміз ғой. Сол сияқты мінекей қазір осындай бір біраз даулары болып жатыр. Мына біздің өзімді мен алтын жаппас деп екі ата аталады ғой. Сонан сол мына жаппастың бұл енді жаппас ата деді, біз алтын дегенді алтынның қармақшыдан белгі қойды. Екі рөп жаппас деген анау Қостанай жақты деп сол жақтан белгі қойды. Сен солардың бәрі қарасаң бәрі де енді жаман адам емесің, бәрі көріп келді ғой, таптым деп жатыр ғой. Ол неге сүйеніп жатыр? Сондай бір айтуы түске, аянға сүйеніп жатыр. Бірақ Құдайдың бір хикметі енді осы уақытқа дейін солардың бәрі қайда қалды? Мысалы төрелерін қарасаң енді төрелер деген енді бір текті бөлек бір осындай сол хандардың тұқымдары ғой тараған білімді, солар осы уақытқа дейін Абылай хан атасының қайда екенін білмегенде ол қайдан білді? Қарас, енді Абылай хан атаның басын тауып қойғанда сол жерге барып мына ел басшылар, биліктер ең болмаса соның билігі алып мынау я дұрыс я бұрыс деп айтуға шамасы келмей жатыр. Бұл да масқара емес па? Сол сияқты мынау Қабанбай батырдың басын өзің енді көрдің ғой қазір. Мына жерден жеткен қаншама халық алды батыр, оның белгісі жоқ. Мен 3 жыл бойы ана басындағы шырақшы мен екеуміз талай сөзге келдік. Қуып қуып жіберуге дейін келді ол. Мен ғалыммын, мен айналып келгенде анау барып ненің бір достықтың бер жағында 18 шақырым жатқан жоқ па? Қаншама қасында сон қаншама қасындағы тұратқан мынау боздақтар ғой кезінде сонқын біздің еліміз үшін жер үшін қан төккендер. Оның ішінде арғын да бар, оның ішінде адай да бар, оның ішінде бәрі де кіші жүз де бар, орта жүз де бар. Енді соларға барып соны тағзым етіп белгіні алатын орнына енді қазіргі бәріміз не істейміз? Мен ана жерде мен көріп келдім, мен мынаны көрдім, мынаны білдім деген осының бәрі жалған. Себебі неге? Бұнда не тұр? Ислам бірлігі тұр. Бұл жерде шынды айтқан кезде егер де мақтанатын болса менен көріп біл артығы жоқ та. Алланың елшісімен 4 рет кездестім, Мұса пайғамбармен кездестім, барлық қаншама ненің бәрін көрсетіп жатыр, отырар кітапханасында көрсетіп жатыр, бірақ мен ешкім емеспін де. Мен соны көріп білемін деп айтуға хақым жоқ та. Ол Құдайдың маған білдіргені. Бірақ соны ертең кімге көрсетеді? Кім арқылы білдіреді? Оны Айболатқа бере ме, оны басқа бере ме? Мен оны тек маған, тек сол ана отырған иман үшін соны көрсетіп осындай осындай бар айтып жүресің деген. Болды. Шыңғысхан бабам кездестім. Сұрадым, мен әуелі анамды көтересің деді. Анаң қайда дедім? Анам бер жағында, менің бер жағында 40 уәзірмен жатыр деді. Сол 40 уәзірмен жатыр деді. Басында енді қандай белгі болады дедім? Ал жылқының үстін тұр деді. Енді дұрыс қой, онан артық не керек енді? 40 уәзірмен жатыр деді. Құлығым бар деді. Тығылғандан отпан. Абылай хан атаңды қонды, бірақ енді соның бәрін мен неге тауып алмаймын? Таба алмаймын. Өйткені ол маған бұйырып неғымаған да, оған не істеймін? Менің аман осы халықтың басын сол Құдай хабарлығын маған қаншалықты берді соны жеткізу. Сол хабаршылар дайын, менің өзімнен де мықты сондай сондай мына 7 еркек дайындауым керек. Менің амалым сол. Маған 1000 сарайдың есігін ашасың деді ме, сол 1001 өзімнің сарайым болды. Сол бір сарай ғана маған жетеді, қалған 1000 сарайға мені кіргізбейді. Өйткені оның әрқайсының өзінің егелері бар да кіретін. Міне осындай қон сондықтан не істеу керек? Бұнда бұл жерде менің бір ақ нәрсем, мен сол ана көппен бірге жүре білемін да. Сол сендермен бірге жүріп, осында ұйымдастырып, сонда ғана біз көп жүрген жерде Алла тағала көпке береді.
Ал енді мен өзімше, жеке өзімше мен пір болам сендерге дейтін болсам, онда сол күні құлаймын. Сол сөзімнен бастап құлаймын. Сондықтан құлайға әркім жалғы-жалғы өзі жақындайды. Бұл жерде қазір біріншіден неге қарау керек? Сондай көріп келмін, мен соны көрдім дейтін болса, біріншіден тақуалығына қарау керек. Енді оның тақуалығының дәрежесі қандай болу керек? Бәрімізде киім киеміз, бәрімізде дәрет аламыз, бәрімізде айтып өрмін, мен 8 жыл оқысам, мүмкін 9 рет оқитын жарда бар шығар. Бірақ орнан не болады? Ол тамақтан көрінеді. Астан. Астан көрінеді. Егер де кез келген жерден ас етін мен қазір осында бір екі ақ қатынның қолынан ашшым, соның өзінде де ана етек кіргеді, басқа кіреді, мен оны өзім істеп, өзім сезіп қоямын, сосын үйге келген өзіне іс сезіп, ішім кете бастайды неге. Сонда асқа дегенде сондай өзінің қарсылық болу керек. Сен ішкің келсе де іше алмайсың, анан болды. Өткен жұрттың ұстап тұрған кесесінің өзінен дәм сезіп тұрасың. Яғни дәм сезіп қалыптасу керек. Ол бірінші қағида. Екінші қағида. Оның әркімнің өзінің сол сор көріп келген бір жалғанған жүйесі болу керек, денесінде мөрі болу керек. Сен шынымен намазхансың ба, намаз оқысың ба, сенің мөрің болсын да. Сонымен бірге сенің оңда маңдай көзің ашық болсын. Сен кез келген сол сұрақтарға намазың арқылы жауап беретіндей, алып беретіндей, сенде сондай қасиет болсын Алла Тағаладан сұрайтындай. Сонан кейін сенде не болсын? Құранның кілті болсын. Ол Құранның кілті неген? Қазір мен қатым Құран оқып отырмын ба? Оны білмеймін кім екен. Қатым Құран оқытын артынан қабар келеді. Жақсы оқып болды, жазылып жатыр деген сияқты. Ол не? Ол Құдайдың ісі ғой. Мен тек орындау үшін болды. Оқы деді, оқиын. Сондай Құранның кілті болу керек. Құранның кілтін алмай сені алып, мен сен қазірет мынау дедім, осылардың бәрі жалған. Осындай мына әр мына тақуаның, тақуалықтың өзінің сондай қағидасы болу керек. Мінекей. Осындай жүйесі болу керек. Маңдай көзің ашық болмайтын болса, оны сонан кейін сен Құраннан шипа беретіндей сенде қасиет болуың керек. Сонда ғана сен сонда шафрашты атаңдасың, сонда сол жиілікке енесің. Әйтпесе ондай біздің аталарымыздың бәрі біздің қазіргі осындай арам қонып жүрген біздерден 10 есе таза тақуалы олардың жиіліктері жоғарыда тұр мінекей. Олар кезінде мына Кенесары ханды айтады ғой, мынау шошқа жайылған жерге атын жаймаған деп, тоқтамаған өтіп кеткен деп. А біз қазір шошқа деген қатарды ғой дүкенімізде. Доңыздың етімен. Ал қойдың еті қатар тұр қазір. Оның қоның ішінде ана қай конфеттің ішінде қайсында доңыз бар, қайсын білмейміз ғой. Жегізіп жатыр ма Қытайдан алып мына. Сондықтан біздің тек қана Құдай арқылы, Құдайсыз қорайсыз байт дедім. Біздің көп нәрсемізді кешіретін де Құдай, біздің көп нәрсемізді осыны жеткізетін де Құдай, көрсететін де, білдіретін де Құдай. Ал енді Құдайға жақындау үшін Құдайға не болу керек? Құдайсыз қорайсынбай мына бірлікте болуымыз керек. Біз бір жүйеге бағынуымыз керек. Біз енді сондықтан сол арқылы біз халыққа осы Құранның құдіретін, Құдайдың хабарын, біз сол хикметін көрсететін дәрежеде болуымыз керек. Енді қазір біз де мінекей Қабанбай батырдың басын тауып қойдық. Енді неге тексермейді? Тексеруге болады ғой бізді. Абылай хан батырдың басын көріп қойды, нұрдың десін. Неге тексермейді? Тексеруге болады ғой. Енді үш кітап зікір жазылды. Сол арқылы халыққа дем түсіп түс көріп, сол санды көріп отыр. Енді неге осыны жазушылар қоғам тексермейді? Мінекей Абай мен Шәкәрдің арасын жалғап қойып отырмыз ғой. Неге тексермейді? Тексере алмайды. Себебі неге? Бұл жерде біздің ел биліктеріміз, анау жоғарыда тұрған билеуші қауымдар осылардың бәрі жетесіз мәңгіт. Мінекей. Осылар өздері өз сол дәрежесінен оны асыруды іштарлық оны жібермейді. Қазір осы заңға кәдімгі қалайда халықты осы неменен бұғаулап заңмен ұстауға тырысып жатыр. Бірақ бұл бұғауды халықтың бір күні бұзып шығатын, жақындап қалған оның ішкі есіне кірмей жатыр. Мінекей бәрінің берекеті кетті. Біз осыған келіп тұрып, шапырашты атан, мейлі қандай жасын екі айда деді ме? Болды, ол барғаннан кейін мынандай жағдай бар. Бұл мен пәлен жерде мен таптым демектігі, біз кейде бір өзіміздің күнделікті барып жүрген зираттың өзін талай таба алмай қалып адасып, он сағаттап жүрген уақыттарымыз болды. Жоқ, мына жерде мына 12 шақырым қармақшыдан Маравишаның басынан көрініп тұр, бірақ соны таба алмай түнеп, таңертең тұрып қарасаң, ана қасында тұрады да мына жерде. Неге таба алмадық соны? Көрсеткісі келмеді, көрсетпейді. Мен өз басымда да сондай жағдай болды. Барып тұрып таба алмай қайтып кеткен уақыт. Демек айтамыз, болды, бізді қабылдаған жоқ. Қабылдады ма, перде салып тастайды. Ал енді сондай шапырашының атаның болдың ол, бұл жерде ол жерде үлкен қорым ол. Оның қасында өзінің адамдарымен жерленген шапыраш ата кезінде мынау көбінесе қой шаруашылығымен айналысыпты.
Жекірден сұватыр. Иә, қой жекірден сұватыр. Қой шаруашылығынан атты. Оның әйелдерінің бәрі мына ой өрнек, мында киім тоқыған екен. Киім жасаған қазір біздің айтқан сол шапыраштатаның сол мындағы әйелдер сонымен айналысқан екен. Соны көрсетіп отыр ғой. Көрсетіп отыр. Сондықтан енді бұл жерде мен бір іштарлық қылып қызғанатқан жоқ. Бұл жерде тек құрыш халықты алдамай осыған біз жұмылдырайық. Дұрысы бір-бірімізге сенейік. Бұл жерде бір адам емес, біз қазір 10 адамды тексертеміз де. Кеше Қабанбай батырда қандай болды? Абылай хан ата қандай болды? Қабанбай батырдың бабасын тапқанда деген бірінші көрсетпеді ғой. Иә. Жаңағы жеті әулиенің басы апарды бізді. Жеті әулиенің басын барып сол жерде зираттатып барып бізді қазартып апарып алып келді. Иә, әуелі өзінің сол Қабанбайдың ұрпақтарынан жеткен қорымға бардық. Сол жерден барып әуелі сосын біз ас бердік, Құдай тамағын бердік. Халық сол жерде үлкендерін жинап алып, ертеңіне жүріп барып жеті әулиеден өттік. Тағы сөйтіп барып, сосын барып көрсетті ғашты ғой, хикметпен. Алғанда бір жыл қабылдамады ғой. Ал енді әйелдермен барғанда қабылдаған жоқ міне. Осындай болды міне. Енді аударып қажақ қаншама азапты көр, біз оны бірақ түсіріп халық көрген шында өттік қой. Осының бәріне сонда қазір қарасам мына отырған жер, оны көрсете алса болатын еді. Әйелге жеті ашқанда деген жидектеп апарғандай ғой. Жидектеп осындай, сондықтан ол шапыраштатаның да осындай жағдайы. Бұған біз енді бір аталарға таласып жатқан жоқ, ағайындар біз бірлесуіміз керек. Жаңағы алтын жаппас деген қазір айтсаң, мен сол кезде мына Баймұрат атаның несін беріп жатыр Шіркейіл деген жерде, Шіркейіл ме, ол қасына мешіт деп атады, сол жерде ас беріп жатыр екен. Мен барып сол жерде барып сөйлеп айттым ақсақалдардың алдында тұрып, мынау алтын жаппас деген бір ақ адам, сендер мына Қостанайдан іздеп өтсіңдер, мына жерде сымына ненің шиелінің түбінде зират жатыр, соған соны басын көтерейік ағайындар деген кезде біреу де бір иған жоқ. Енді сонан кейін өзіміздің мынау алтындардың арасында қып айта бастап ем, біз негізі адайларменен туысқан боламыз. Адайдың екі баласы бар, қарымсыз сарымсыз деген жоғалтып алған. Сол біздің ішімізде, біз соның ішінен тарағанбыз. Ішімізде адайға жиендер де бар деп ем. Бізге осы алтынға жиендер, адайдың ұрпақтары бар деп, біз өзім ұқсаймыз кейде сөзімізде неміз деп, сонан көтерілді не айтып жүрсің деп. А бұның бәрі тарих қой, айналып келген, мейлі ол сен адай бол, басқа айналып келгенде біз бәрі бір қазақтың баласымыз ғой. Сондықтан мына ұрға бөлінгенді, жүзге бөлінгенді, оны қазір құлағаратын уақыт болды айтын міне. Қазақ халқына қазір біз қалайда, біз әрқайсымыз сол мейлі сен де тұрған тұрмаса сенде 300-ің белгісі бар. Сонда қазақта айтады, сен екі түп бір қалғансың ба дейді. Міне, екі түп бір қалғандығын деген бұл ғылымға да тағымыз. Яғни сен бір рет кіші жүз болсаң, бір рет орта жүз болсаң, сен қазір сол ұлы жүз болып қалып тұрсың, екі түп бір қалып тұрсың. Немесе сен қазір кіші жүз болсаң, кейін сен ұлы жүз болдың, сен орта жүз болдың. Осындай адам өмірге үш рет келеді. Біз бәрімізде де сол бүкіл мына отырған рулардың таңбасы белгісі тұр. Ол міндетті түрде бізде 42 саныменен ардың саны 42, таңбамыз 42, ұру 42 болып тұрған, осының бәрі тұрған бұл есептік жүйе. Жақсы аға, келесі тақырыпқа көшейік.